Саламатсыздарма. Бүгінгі дәрістің тақырыбы динамикалық сызықтық емес құрылымдар. Мақсаты динамикалық сызықтық емес құрылымдарды қарастыру. Кезектің көрінісін енді төменде құрылымды пайдаланып қарастырсақ, яғни үш өрісі бар: data, heat, tail деген. Деректер өлшемі cosine айнымалысының әніне тең болатын массивте сақталады деп болжаймыз. Хейт айнымалысы кезектің басын, ал тейл айнымалысы оның аяғындағы бірінші бос ұяшықты көрсетеді. Кезекке келесіде операциялар орындалатынын білеміз. Бірінші, кезекті құру. Екінші, кезекке элемент қосу. Үшінші, элементті кезектен алу. Төртінші, кезектің бостығын анықтау. Бесінші, кезектің толықтығын анықтау. Кезекте tail айнымалысы массивтің басына өтіп, оның мәні хейт айнымасының мәнінен аз болатындай жағдай болуы мүмкін деп айттық. Мұндай жағдайды тану үшін қосымша операцияларды орындау қажет. Бірінші, көрсеткіштер массивтің оң жақ шекарасы арқылы өтеді. Екінші, кезектің ағымдағы ұзындығын анықтау. Нақты есептерде элементтерге қол жеткізу тәртібін FIFO-дан өзгеше болатындай жүзеге асыратын кезектерді қалыптастыру қажет болуы мүмкін. Осындай кезектерден элементті іріктеу тәртібі элементтердің басымдықтарымен анықталады. Жалпы жағдайда басымдық элементтің кез келген өрістерінің мәндері негізінде немесе сыртқы факторлар негізінде есептелетін сандық мәнмен ұсынылуы мүмкін. FIFO кезектерін басым кезектер ретінде түсіндіруге болады. Онда элементтің басымдығы оның кезекке қосылу уақытына байланысты болады. Элементті таңдау кезінде әрдайым басымдық элементі таңдалады. Басымдылығы бар кезектер сызық тізім құрылымдарында іргелес немесе байланысқан сипатта жүзеге асырылуы мүмкін. Басымдылық қосылған кезектер болуы мүмкін. Онда кезек элементтерінің реттілігі үнемі тапсырыс бойынша сақталады. Яғни әр жаңа элемент оның басымдығымен анықталатын ретке сәйкес жерге қосылады, ал кезектен алып тастарда элемент әрқашан басынан таңдалады. Басымдылықтағы кезектерде жаңа элемент әрдайым кезектің соңына қосылатындай жағдай болуы да мүмкін. Ал кезектен шығарылған кезде максимальды басымдығы бар элемент ізделеді. Бұл іздеу тек сызықтық болуы мүмкін. Іріктелгеннен кейін ол тізбектен жойылады. Қай жағдайда іздеу қажет? Ал егер кезек статикалық жадқа салынса, элементтерді жылжыту да қажет болады. Байланыстырылған тізім бұл кездейсоқ таңдалған орынға деректерді қосуға немесе сол жерден алып тастауға болатын мәліметтер құрылымы. Мұндай икемдікті қамтамасыз ету үшін әр элементке тізімнің келесі элементіне сілтеме қосылады. Егер тізім бүтін типті мәндерді сақтаса, онда келесідей болып көрінеді. Мына суреттегідей. Тізімдерге келесі амалдарды қолдануға болады. Бірінші, тізімді бастапқы қалыптастыру, яғни алғашқы элементін құру. Екінші, тізімнің соңына элемент қосу. Үшінші, кілті көрсетілген элементті оқу. Төртінші,
элементті тізімнің көрсетілген позициясына кірістіру, яғни кілті берілген элементтің соңына немесе алдына. Бесінші, кілті көрсетілген элементті жою. Алтыншы, тізімді кілт бойынша реттеу. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.